Қарағанды облысының Топар кентінде сібір жарасының ошағы анықталуына байланысты карантин жарияланды. Үш адамнан індет белгілері анықталған, тағы бірі бақылауда. Сараптама нәтижесін күтіп отыр. Сібір жарасын жұқтырғандардың барлығы дерлік бір отбасының мүшесі. Олар қазір облыс орталығындағы инфекциялық ауруханада жатыр. Барлық науқаста инфекцияның терідегі формасы дейді мамандар. Ал ветеринарлар болса ауру ошағын іздеп жатыр. Белгілі болғанда үй иесі ауырып тұрған 8 айлық бұзауды сойып, етін жегеннен кейін өзін жайсыз сезіне бастаған. Қазір елді мекенге кіріп шығатын жолдарға блок бекеттер қойылып, мал еті мен сүтін тасымалдауға қатаң тыйым салынды. Науқастардың бірінің жағдайы өте ауыр, өкінішке қарай оң динамика байқалмайды. Ол жансақтау бөлімінде жатыр. Қалғандары протоколға сай ем қабылдауда. Олардың жағдайы қалыпты. Малдар ешқайда жайылмады, тек қана ауылда тұрды деп. Енді источникін табу ретінде, іздеу ретінде біз қазір жұмыстарды атқарып отырмыз. Мысалға ауру малдар бір-бірінен жұқтыру мүмкін. Мысалға әртүрлі фактілер болады. Мысалға шөптен жұғу мүмкін. Жеген кезде мысалға ауыздарында жаралар болатын болса, соларға жұғу мүмкін малдарға. Жем шөпті де бәрінен проба алынды қазір. Қазір референтный центрде тексерілді. Тек қана қазір подтверждение берген, тек қана еттен ғана подтверждение беріп отыр.